Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алда көретіндеріңіз. Полицейлер династиясы. Орал қаласында Қарақойшиевтер отбасында 6 баланың 5-уі құқық қорғау саласында қызмет істейді. Батыс Қазақстан облысында биыл суға шомылу маусымы басталғалы 3 адам қаза тапты, оның біреуі бала. Биыл Ақтөбе облысының жазғы лагерлерінде 156 мың оқушы демалады. Билік елде атом электр станциясын салу мәселесін референдум өткізу арқылы шешетінін айтқан болатын. Қаншама жыл бойы талқыланып келе жатқан мәселеге биыл нүкте қойылатын сияқты. Ақордан хабарлауынша президент Қасым Жомарт Тоқаев бұқаралық ақпарат құралдары саласы қызметкерлерін марапаттау рәсімінде сөйлеген сөзінде елде атом электр станциясын салу жобасы туралы пікір білдірді. Мемлекет басшысы биыл күзде атом электр станциясын салу бойынша референдум өтетінін айтты. Қазақстанда атом электр станциясын салу елдің индустриалдық дамуына қажетті ең оңтайлы да тиімді шешім болып табылады. Сонымен қатар ол экономиканың барлық салаларының дамуына ықпал етеді деген пікір айтады сарапшылар. Қазақстанда АЭС салу мәселесінің тек талқыланып келе жатқанына 10 жылдан асты. Біздің ел уран қорына бай. Ядролық реакторды салуға бұл бірден бір себеп дейді мамандар. Қолда бар уранды пайдаланып қажетіне жұмсау керек. 10-15 миллиард долларды құрайтын жобаның қымбаттығына қарамастан атом электр станциясын салсақ, болашақта ол шығын өтелет деген ойларын ортаға салады. Ал АЭС салуды халық шешеді. Билік бұл мәселені жалпы халықтық референдум өткізу арқылы шешетінін мәлімдегенде болатын. Бүгін президент күзде референдум өтетінін айтты. Өздеріңіз жақсы білесіздер, экономиканы дамыту үшін тұрақты энергия көзі керек. Сондықтан мен атом электр станциясын салу мәселесін пысықтау туралы нақты тапсырма бердім. Қазір жан жақты талқылау болып жатыр. Әр түрлі пікір айтылуда. Бұл үдеріске бұқаралық ақпарат құралдары да белсене атсалысу керек. Шын мәнінде елімізде атом энергетикасын дамытуға зор мүмкіндік бар. Оны дұрыс, яғни тиімді пайдаланған жөн. Осы мәселеге қатысты соңғы шешімді халық қабылдайды. Референдум биыл күзде өтеді. Үкімет нақты датаны айқындайды. Президент айтқандай, референдумның өтетін күнін үкімет бекітеді. Энергетика вице-министрінің айтуынша, референдум барысында қойылатын басты сұрақ, атом электр станциясын салуды қолдайсыз ба, қолдамайсыз ба? Бұл сұрақ шешіледі, одан кейін уже заңға сәйкес механизм бойынша кіммен салады, қалай салынады, ол жалпы ол келесі кезеңнің шешімдері болады. Әрине, ол уже көп жыл бойы зерттеулер жүріп жатыр, Самұрық-Қазынаның жанындағы бар мекеме тиісті технологиялар зерттеп жатыр, оны біз көп рет сіздерге баяндадық. Сондықтан онда жаңағы Айнұр сұраған шорт-лист бар, белгілі мемлекеттердің технологиялар зерттеліп жатыр, бірақ оның бәрі ертең тиісті талаптар қойылып, Қазақстанға қандай пайдалы болады, бағасына бәріне байланысты сосын шешім қабылданады. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаевтың пікірінше, елге атом электр станциясы керек. Біздің экономикамызды біз енді көлем жағынан 2 есеге ұлғайтамыз деген жоспарымыз бар. Біраз өндірістерді ашуға үкімет жұмыс істеп жатыр. Осындай кезде бізге электр энергиясының бұдан да көбірек көлемі керек екені анық. Егер де оның көздері болмаса, бұл үлкен проблемаға, үлкен мәселелерге алып келетіні сөзсіз. Тұрақты түрде шешудің бірден бір жолы атом электростанциясын Қазақстанда салу. Сарапшылар АЭС салудан халыққа қауіп жоқ. Оның қоршаған ортаға келер зияны өте аз деп сендіреді. Алайда бұған қарсы пікір айтылушылар АЭС жобасын жүзеге асырған жағдайда 1000 жыл бойы ядролық қалдықтарды сақтау керек, ал оған көп материалдық ресурс қажет. Экономистердің пікірінше АЭС салу қымбатқа түседі. Әлем елдері қазір баламалы энергия көзін тартуды қолға алып, жаңа технологияларды енгізіп жатыр. Кейбір елдер АЭС-тен арзан, қауіпсіз болып табылатын күннен, желден энергия көзін тартуда. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Қазақстан мен Катардың сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтері ынтымақтастықты кеңейтуде. Ағымдағы жылдың ақпан айында Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың Катарға жұмыс сапары барысында екі мемлекет арасындағы ынтымақтастықты арттыруға бағытталған бірқатар іс-шаралар белгіленді. Оның ішінде жемқорлыққа қарсы бірлескен күрес жұмысы да бар. Тақырыпты тілші тарқатады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет тұрақты негізгі халықаралық ынтымақтастықты дамыту бойынша жұмыс жүргізеді. Осы мақсатта екі тарап парасаттылық пен ашықтықты ілгерілету жөніндегі өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Оның аясында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен Катардың әкімшілік бақылау және ашықтық басқармасы жол картасына қол қою жоспарланды.
Біз бүгінде Қазақстан мен Катар арасындағы қарым-қатынастар өте байыпты дамып келе жатқанын түсінеміз. Соның ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша. Біз жол картасына қол қойдық. Бұл нақты іс-шаралар жоспары. Іс-шара барысында тараптар екі елдің жемқорлыққа қарсы қызметтерінің жұмысын, мемлекеттік орындардың басым бағыттары туралы мәселелер кешенін талқылады. Сондай-ақ өзара іс-қимыл жөніндегі жол картасына қол қойды. Екі ел арасындағы қарым-қатынас қарқынды дамып келеді. Ал жол картасына қол қойып, бірлескен іс-шаралардың өткізілуі осыны растайды. Біздің қарым-қатынасымыз жемісті және тәжірибе алмасудың тағы бір мүмкіндігі болады деп ойлаймын. Сондай-ақ Алматы қаласы әкімдігінде кездесу өтті. Онда әкім Ерболат Досаев отандық және шетелдік инвесторлар үшін қолайлы инвестициялық ахуалды қалыптастыруға ерекше көңіл бөлетінін атап өтті. Ол ретте бизнес алдында мемлекеттік органдар жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптасқан үлкен жауапкершілікті арқалайды. Осы бағытта Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі белсенді рөл атқарады. Аружан Ғайнолла, Нұрлан Шамғон, ТДК ақ телеарнасы. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Қанат Бозымбаевтың облысқа сапары барысында бірнеше үйдің кілті тұрғындарға табысталды. Үш айдан бері эвакуациялық пункттерді аралап жүрген ағайын президентке алғыс білдірді. Толығырақ алдағы сюжетте. Жалғыз баспанасы суға кеткен саяжай тұрғындарына қала орталығынан жаңа пәтерлер кілтін беру жалғасуда. Сәрсенбінің сәттігіні 15 отбасы жаңа үй иесі атанып, вице-премьерді шашу-шашып қарсы алды. Қанат Бозымбаев Азимут тұрғын үй кешені салынған көпқабатты үйдің кілтін тапсыру рәсіміне қатысып, жаңа қоныс иелерін арнайы құттықтады. Қанат Бозымбаев оралдықтарға табандылық пен шыдамдылық танытқан үшін сондай-ақ мемлекет басшысының үндеуін қолданған кәсіпкерлерге алғысын білдірді. Су жаңа үйлерінің кілтін қолға алған пәтер иелерінің жетеуі көп балалы отбасы көрінеді. Солардың бірі Маселовтар отбасы. Бұл әулет Стенавик саяжайында 14 жылдан бері тұрған. Баспаналар суға кетіп бірнеше ай эвакуациялық пунктті паналады. Отбасында 6 бала тәрбиеленіп жатыр. Көпке созылып жатқасын, бәлкім болмай қалатын да нәрсе олар деп ойлады. Енді бүгін енді сол соған қолымыз жетіп, көзіміз жетіп, мына көгерлер бәрін, балдарым, достарым, көршілерім келіп адыр. Бүгін осы баспананың, екі бөлмелі баспананың 85-86 квадраттың екі бөлмелі пәтер алып адырмыз. Облыс әкімі Нариман Төреғалиевтің айтуынша, бұл тұрғын үй кешеніндегі 71 пәтердің барлығы су тасқыны кезінде жалғыз баспанасынан айырылған саяжай тұрғындарына берілді. Зардап шеккендерге арналған пәтер демеушісі Астана Моторс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Олар жалпы сомасы 1,5 миллиард теңгеге тұрғын үйді сатып алған. Қазір Орал қаласы мен облыстағы құрылыс нысандарында 300-ден астам техника мен 2000-ға жуық адам еңбек етеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Премьер-министр орынбасары Қанат Бозымбаев тұрғын үй бағасы бақылауда екенін жеткізді. Өйткені су тасқынының салдарын жою бойынша аймақта тұрғын үй сатып алу қарқынды жүруде. Сол себепті баға су басқан аймақтарда қымбаттамайды. Баспананың әр шаршы метрі наурыз айындағы баға бойынша есептелуде. Оған қоса алыпсатарлардың әрекеттеріне де тосқауыл қойылыпты. Бұл мәселе ондай бар, бірақ та бізде тиісті шарттар бар. Ол осы үйлерді сатып алсақ, тек қана ана наурыз айының бағаларымен сатып аламыз. Басқа одан жоғары болса сатып алмаймыз. Жалғастырамыз. Қанат Бозымбаев Теректі ауданындағы тұрғын үйлер құрылысында қадағалады. Осы бағытта облыс орталығында қатқарылып жатқан жұмыстарға зер салды. Мердігерлерге нақты міндеттер жүктеді. Су тасқынынан зардап шеккен тұрғындардың күн суымай тұрып жаңа қонысқа көшу үшін барлық жағдайды жасау қажеттігін қаперге салды. Көктемгі су тасқынан зардап шеккен аймақтардың бірі Батыс Қазақстан облысы. Өңір тұрғындарын тек баспанамен қамтуға 70 миллиард теңге қаражат керек. Қазір қаржы мәселесі толық шешілген. Оралда барлығы 374 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Қазіргі таңда су тасқынан зардап шеккен тұрғындар үшін үйдің құрылысы қызған. Орал қаласы бойынша жалпы өздеріңіз көріп тұрғандай, құрылыс жұмыстарының 30% аяқталған. Бір пәтердің құны шамамен 25 миллиард теңгені құраса, жалпы облыс бойынша бөлінген қаражат 9,4 миллиард теңгені құрайды. Облыстың құрылыс басқармасының берген мәліметіне сүйенер болсақ,
тұрғын жайлар шамамен тамыз айының аяғында пайдалануға беріледі. Аудандар бойынша біздерде 401 үй құрылысы жүргізілді де. Жалпы бүгін таңда құрылыс монтаж жұмыстарын 45-50%-ға жетті. Жоспар бойынша біздер 30 тамызға шейін құрылыс монтаж жұмыстарын бәрін аяқтаймыз. Бүгін таңда материал, кісілер бәрі жеткілікті. Өңірге сапармен келген үкімет басшысының орынбасары Қанат Бозымбаев аудандарды аралап құрылыс қарқынымен танысты. Осы аймақтағы Теректі, Қаратөбе, Сырым, Бөрлі аудандарында 401, ал Орал қаласында 374 тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Облыс орталығының саяжай иелеріне 2000-дай пәтер сатып алу көзделсе, 700-ден астам отбасына пәтер кілті табысталған. Техникалық обследование, содан кейін бағалау жұмыстары баяу жүргізілді, бірақ та қазірдің өзінде 3000-ға жуық осы дачалардың арасында единственное жилье демелі, жалғыз баспана деген анықталды. Оның ішінен 400-ден астам үйлерді қалада соғу керек. Бүгін оларды қарап отырмыз. Үш площадкаға бөлініп атыр. Сонымен қатар Қанат Бозымбаевтың айтуынша, Қаратөбе ауданы Қоржын ауылындағы тұрғын үй құрылысы баяу жүруде. Осы орайда облыс әкімі мен сала басшыларына жұмысты тездетуге тапсырма берді. Қажет жағдайда құрылыс мердігер компаниясын ауыстыру керек екенін де айтты. Өйткені көршілес облыстардағы мердігер мекемелер жұмысқа дайын көрінеді. Тағы бір айта кетерлік жағдай, КПО БВ компаниясы тұрғын үйлердің құрылысын аяқтау үшін 30 миллиард теңге қаражат бөлген. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Теректі ауданында 2000-ден аса шағын және орта бизнес субъектісі бар. Кәсіпкерлік субъектілердің жалпы өнім шығару көрсеткіші 29,5 миллиард теңгеге жуықтаған. Көктемгі су тасқыны 40-қа тарта кәсіпкердің жұмысына зардабын тегізген. Келтірілген залал өтелді ме? Аудандағы кәсіпкерлік саласының даму қарқыны қандай? Теректі ауданының әкімі Әлия Мұхамеджанова өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында баяндап берді. Теректі ауданында бизнестің өндіріс, қайта өңдеу, сауда, қызмет көрсету, ауыл шаруашылығы және туризм бағыттары қарқынды дамуда. 2014 жылғы статистикалық деректермен салыстырғанда 938 кәсіпкерлік субъектісі ісін жаңадан бастады. Өткен жылдың қорытындысы бойынша бизнес саласында жұмыс жасайтындардың жалпы саны 4390 адамды құрайды. Бұл белсенді халықтың 26%. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерін жалпы өнім шығару көрсеткіші 29 миллиард 386 миллион теңге. Ағымдағы жылдың 5 айында ауданның өндеу өнеркәсібін көлемі 3 миллиард 989 миллион теңге. Немесе өткен жылдың осы кезеңінде көрсеткіштен 107% құрайды. Аудан басшысының айтуынша, инвестициялық жобаларды қолдау нәтижесінде өңдеу өнеркәсібі, ауыл шаруашылығы, туризм, жол бойындағы сервис, сауда және тамақтану қызметтері ұлғайды. Биыл 8 миллиард теңгеге 9 инвест жобаны іске қосу жоспарланған. Оның аясында 157 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Бүгінде ауыл аманаты бағдарламасы бойынша 100-ден астам азамат 738 миллион теңгеге несие рәсімдеп кәсібін дөңгелетіп отыр. 8 бас ірі қара мал, 715 бас ұсақ мал сатып алынды. Өндіріс, сауда және қызмет көрсет саласында 16 кәсіпкерлік қызмет субъектісі және 125 жаңа жұмыс орны ашылды. Бүгінгі таңда осы бағдарлама бойынша 63 өтінім берілді. Оның ішінде 8 қарыз алушы 38 миллион теңге несие алып, өз бизнес жобаларын іске асыруға кірісті. Теректі ауданының кәсіпкерлері жеңілдетілген несиелеу бағдарламасынан өзге ауыл шаруашылығы техникасының лизингі, несиелерді субсидиялау және кепілдендіру, қатарымсыз гранттар алу және кәсіпкерлік қызмет негіздеріне оқыту сынды қолжетімді мемлекеттік қолдау шараларының шарапатын көруде. Десе де су тасқыны кәсіпкерлік қызметтің 37 субъектісіне зардабын тигізді. 9 субъектіге 7 275 000, сондай-ақ ауыл шаруашылығы саласында 46 600 000 теңге көлемінде өтемақы мақұлданды. Жалпы келтірілген залалды өтеу бойынша жұмыстар жалғасады. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Сенат отырысында ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Марат Қожаев Қазақстанда көліктердің алдыңғы әйнектерін қараңғылауға салынған тыйымды алып тастау қарастырылып жатқанын айтты. Жүргізушілер тонировка күннен сақтайды десе, полицейлер көру мүмкіндігінің нашарлығынан жазатайым оқиғалар жиі болуы мүмкін деп отыр.
Айта кету керек, автокөліктің алдыңғай негін қаранғылауға салынған шектеуді алып тастау туралы петиция құрылып жатыр. Енді мыңдаған адам қол қойған петицияны қолдаушылар көптеген елдерде жүргізушілер мен жолаушыларға қолайлы жағдай жасау үшін тонировка рұқсат етілген дейді. Біз азаматтар көлікті тонировкалауға рұқсат алу үшін сақтандыру құнын көтеру немесе мемлекет бюджетіне ақылға қонымды алым төлеу мүмкіндігін қарастыруға дайынбыз деп жазады петиция авторлары. Егер аталған петиция 50 мың дауыс жинаса, ішкі істер министрлігі оны қарауға міндетті болады. Ал бүгінде елімізде алдыңғы терезелерге түрлі түсті, оның ішінде мөлдір, атермальды пленка жапқан жүргізушілерге 2024 жылы 5 айлық есептік көрсеткіш немесе 18460 теңге көлемінде айыппұл салынады. Да, вопрос с тонировкой не первый день поднимается. Тонировка мәселесі көтеріліп жатыр. Біз оған қойылған шектеу тарихын зерттеп жатырмыз. Мәжіліс депутаттары да мәселені көтерген болатын. Алдыңғы терезені қараңғылауға қатысты кеден одағының регламенті бар. Полицейлер династиясы Қарағушиев әулетіндегі 6 баланың 5-і құқық қорғау саласында қызмет істейді. Алды зейнетте әке сөзін тыңдап, аға жолын жалғастыратындардың жалпы жұмыс өтілі 82 жылдан асыпты. Полицейлер әулеті туралы алдағы сюжетте. Қылмыспен күресер құзырлы мекеменің қаржылық есебін жүргізу оңай емес. Мұнда әр түйіннің есебі сұрауы бар. Бірақ осы міндетті 30 жылдай абыроймен атқарған Қуат Қарағушиев кіріспен шығыстан шатысқан емес. Бұл іскерлігі әріптестеріне үлгі. Өте ақылды, сабырлы бастығым. Өте қағазға мұқият адам. Өте коммуникабельный адам деп айтуға болады. Башымнан көп үйрендім. Әйел адамбыз ғой, сұранып атамыз, кетіп атамыз бір жақтарға, соған бәріне өте қалай оң көзімен қарайды. Бізге көмектесіп атады. Қарағойшевтер әулетіндегі 6 баланың 5-і полицияда қызмет істейді. Алды зейнетте. Әке сөзін тыңдап, аға жолын жалғастырғандардың жалпы жұмыс өтілі 82 жылдан асыпты. Әкем үнемі айтып отыратын, кісінің алажығын аттама деп. Анам да ағаларын тыңда, ағаларын ұятқа қалдырма деп. Бұл қызметке келуіме со бірінші себеп менің үлкен ағам Нұрсұлтан. Отан отбасынан басталды дейді ғой. Алдымен со отбасында көрген тәрбиесін әрбір қызметкер жалғаса екен дейміз. Мына әкенің қанымен, ананың сүтімен берілген жақсы қасиеттер осы мемлекеттік қызметте де болса деген тілек айтамын. Бүгінде мерекеде тағдырлы бір салада тосқан бауырлардың бас қосуы бұл жұмас дәстүрге айналған. Зейнеттегі һәм қызметтегі үш полковник ізін басқан қарындастарына да жылда көрсетер ілтипаттарынан жаңылмайды. Бұл күні қара шаңырақта дастархан жайылды. Бақилық болған әке мен анаға Құран бағышталды. Қызметтегі бауырының бағындырған әрбелесі ағалар үшін қашанда мақтаныш. Әкеміздің қызаларына мен үш балам полковник мен генерал болдым деп әкемнің мақтанғанын өзім естідім. Енді әке үшін мерей ғой. Оперативтік кеңестерде отырған кезде мақтау естимін. Інімнің сыртынан, жаңа басшыларынан. Жұмысқа алғыр жіберген қылмыстық істері соттан, прокуратурадан жаңдай кейін қайтарылмайды. Өтет бәрі де мұхият. Бүгін көне альбоммен бірге көңілде жүрген талай естелік ақтарылды. Аға буын кейінгілердің техника тілін меңгергеніне тәнті. Қазір 3D дейді, сол арқылы оқиға болған жерді қарап шығуға. Ал біздің кезімізде ондай жоқ. Оны хаттамаға сен әрбір жағдайды. Сол жерде мысалы адам қайтыс болып жатса, оны ағайындар бар. Тағы басқа психологиялық жағдайдың өзі әсер етеді. Ал сол оқиға болған жерді анықтап қарап, сол дәлелдемелерді толық жинау, барлығын көрсету. Ол анықтаушының оның біліміне, оның сол жерде өзінің игеруіне байланысты деп есептеймін. Еліміз егемелік алғалы 800-ден астам полиция қызмет барысында қаза тауыпты. Демек, міндетін жанқиярлықпен атқарып, ғұмырын құрбан қылғандарға көрсетілер құрмет ізгі. Отанымыздың тыныштығы ішкі істер органдары қызметкерлерінің адал қызметіне байланысты екені даусыз. Айнұр Дүлуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Полиция ақсақалдың жеке заттары мен қаражатын тартып алған күдіктіні қолға түсірді. Оқиға 25 маусым таңғы сағат 6:00 шамасында Орал қаласындағы Абай көшесі 51-ші үйдің ауласында болған. 1952 жылғы азаматты ашық түрде күш қолдану арқылы жеке заттарын тартып алған қала тұрғынына Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 191-ші бабының 2-ші бөлігімен қылмыстық іс қозғалды. Бұдан басқа жедел іздестіру іс-шарасын жүргізу барысында осы қылмысқа қатысты 2 азамат анықталды. Бұдан бұрын хабарлағанымыздай күдіктінің бұл әрекеті үй ауласындағы бейнебақылау құрылғысына түсіп қалған. Жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында осы қылмысқа қатысы бар 2 азамат анықталды. Қазіргі таңда 2006 жылы туылған азамат Орал қаласының
уақытша ұстау изоляторына қамалды. Оларға қатысты қазіргі уақытта тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. Айғақ-заттар тәркіленді, иесіне қайтарылып берілетін болады. Оралда бір тәулікте екі отбасы тілсіз жаудың құрбанына айналы жазады. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары өрт ошағынан 15 жастағы жасөспірімді алып шыққан. Қызыл жалын шарпыған екінші пәтерден 3 адам құтқарылған. Сала өкілдері қос үйдегі өрттің шығуына қауіпсіздік ережелерін сақтамау себеп болғанын хабарлады. Оралдағы ет комбинаты ауданында 5 қабатты жатақхананың 3-ші қабатында пәтер өртенді. 101 пультіне 26 маусым күні сағат шамамен 18:27 уақытта пәтер жанып жатқаны жөнінде хабарлама келіп түскен. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер өрт ошағынан 15 жастағы жасөспірімді құтқарып медицина қызметкерлеріне табыстады. Балалар отпен ойнап, арты төтенше жағдайға ұласқан. 5 қабатты жатақхананың 3-ші қабаттағы бөлімінде 2 шаршы метр ауданында жеке тұрмыстық заттар өртеніп жатқаны анықталды. Өрт орнынан 2009 жылы туған азаматша құтқарылды. Зардап шеккендер мен жарақат алғандар жоқ. Өрт 18 сағат 40 минутта толығымен жойылды. 26 маусымда Зачаганск кентінде орналасқан көпқабатты тұрғын үйде пәтер өрті тіркелді. Сала өкілдері 2 шаршы метр аумақта жеке тұрмыстық заттардың өртеніп жатқанын анықтаған. Жанған тұрғын үйден өрт сөндірушілер 3 адамды құтқарып, 4 тұрғынды эвакуациялаған. Мамандар қызыл жалынның тұтануына электр жабдығын пайдалану кезіндегі қауіпсіздік ережелерін сақтамау себеп болғанын айтады. Айта кетсек, тілсіз жаумен күреске төтенше жағдайлар департаментінен 33 жеке құрам, 10 бірлік техника жұмылдырылған. Өрт орнына келген кезде 9 қабатты тұрғын үйдің 6-шы қабатында пәтерде 22 шаршы метр ауданында жеке тұрмыстық заттар, жиһаз және тұрмыстық техника өртеніп жатқан анықталды. Өрт орнынан 3 адам құтқарылып, 4 адам эвакуацияланды. Зардап шеккендер мен жарақат алғандар жоқ. Өрт 22 сағат 19 минутта оқшауланып, 22 сағат 26 минутта жойылды. Өрт шығу себебі электр жабдықтарын пайдалану кезінде өрт қауіпсіздік ережелерін бұзуы болды. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті өрттің алдын алу биік ғимараттарда тұрғындардың жарақаттануы мен қаза болуын болдырмау мақсатында оқу-жаттығу өрт қауіпсіздігі шаралары бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында биыл суға шомылу маусымы басталғалы 3 адам қаза тапты. Оның біреуі бала. Бұл туралы төтенше жағдайлар департаменті мамандары мәлімдеді. Осыған орай су айдындарындағы оқыс жағдайлардың алдын алу мақсатында төтеншеліктер рейд ұйымдастырды. Бұдан бөлек күн сайын қайықпен патрульдеу жұмыстары атқарылады. Полиция қызметкерлерімен бірлесіп төтенше жағдайлар департаменті рейдтік шаралар жалғастыруда. Сонымен қатар жастар ұйымдастары, еріктілер қосылды. Халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар жағажайларды байқап, халыққа жадынамалар тартылады. Биыл Ақтөбе облысының жазғы лагерлерінде 156 мың оқушы демалады. Қазір қаламаңында балаларға арналған 7 демалыс аймағы, сондай-ақ 600-ге жуық мектеп жанындағы лагерлер мен қосымша білім беру мекемелері жанындағы 50 алаң жұмыс істейді. Биыл су тасқынынан зардап шеккен ауылдардағы балалар тегін жолдама алды. Кембит жазғы лагерінде 7 мен 16 жас аралығындағы 300-ге жуық бала демалады. Бұл Қарғалы өзенінің жағасында орналасқан ең жақсы демалыс орындарының бірі. Жаздық жолдама бойынша 1-2 маусымда балдар келді Қазақстан халық қорынан. 1 маусымда 200 бала келді, 2 маусымда 182 бала келді. Ол Ақтөбе облыстарынан Ойыл, Қобда, Шалқар, Храмтау, Қобда. Енді 7 маусым жоспарланған, әр маусымда 280 балаға дейін қабылдауға дайынбыз. 2000-ға жуық баланың демалту жоспарлануда. Балалардың тамақтану сапасын арнайы диетолог бақылайды. Диетада жаңа піскен жемістер, шырындар, айран болуы керек. Демалушыларға тәттілер мен балмұздақтар таратылады. Демалыс орны әртүрлі бағытта жұмыс істейді. Ол спорт, өнер, ғылым. Мұнда қауіпсіздік шараларына ерекше назар аударылып, демалысты ұйымдастыру үшін үздік педагогтар мен тәлімгерлер тартылды.
Бүгінде өңірде қаламаңында 7 лагер жұмыс істейді. Олардың біреуі мемлекеттік, қалғандары жеке. Ерекше қажеттіліктері бар балалар да назардан тыс қалмады. Білім басқармасының мәліметінше, жазғы демалыспен оқушылардың 98% қамтылады. Сондай-ақ Қазақстан халқына қоғамдық қорының қолдауымен сауықтыру орталықтарында ауылдық жерлерден 1000-ден астам бала демалады. Тағы 25 000 бала туристік сапарға шығады. Жалпы жазғы демалысты ұйымдастыруға бюджеттен 247 миллион теңге бөлінді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайберген, Файморат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Нашақорлыққа қарсы енді не істеуге болады? Жастарды есеңгіреткен есірткі ел жағалап қоғамдық дертке айналғалы қашан. Бұл құбылыс жеке адамның ғана емес, жалпы ұлттың денсаулығына қауіп төндіреді. Осы кеселімен күреске қарсы шаһарымызда қалалық мәдениет және демалыс саябағында есірткісіз болашақ атты жастар акциясы өтті. Толырақ сюжетте. Адамзат өміріне қауіп төндіретін, әсіресе жастар арасында етек жайған есірткіні елеусіз қалдыра алмаймыз. Бұл дертпен күреске де арнайы күнтізбеден бекітілген күн бар. 26 маусым халықаралық нашақорлық және есірткінің заңсыз айналымына қарсы күрес күніне орай ұйымдастырылған бұл шараның басты мақсаты жастарды нашақорлық мәселесіне бейжай қарамай қарсы күресуге шақыру. Осы бізде маусым айы, сол нашақорлыққа күрес айлығы болып бекітілген болатын. Со маусым айының басында жаңағы барлық мемлекеттік орган өкілдері және де үкіметтік емес ұйым өкілдері, құқық қорғау органдарының қызметкерлері баршамыз дөңгелек үстел басында бас қосып, бір айға нақты жұмыстарын, жоспарын құрған болатынбыз. Енді осы бір айдың ішінде көптеген жаңағы нашақорлыққа қарсы акциялар, кездесулер, спорттық жаңағы интеллектуалдық бағытта сайыстар ұйымдастырылды. Бүгін енді сол жаңағы айлықтың қорытынды шарасы ретінде есірткісіз болашақ қатты жастар акциясы өтіп жатыр. Жаңаша форматта жастардың басын қосқан шара саябақта бәріне қолайлы кешкі уақытта ұйымдастырылды. Есірткіге қарсы концерттік бағдарламада ойын-сауық, сұрақ-жауап арқылы жастармен кері байланыс құрып, нашақорлық түбі қорлық екендігі дәріптелді. Жақсылықтың жасалуына үлес қосып жүрген бір топ еріктілер де осында. Мен жоғары инженерлік технологиялық колледжінің 2-ші курс студентімін, алдағы уақытта 3-ші курсқа ауысып жатырмын. Және мен өзім ерікті ретінде осы шараға қатысуды жөн көрдім. Себебі біз қазіргі жастар есірткіге қарсы күресуге өзімізді атсалысу үшін осы шараға үлесімді қосып жүрмін. Ұлт болашағы жастар дейтін болсақ, болашақты басқарар жастардың жайбарақаттылығына жол бермеуіміз керек. Ахмет Ғалам, Бекзат Габдуш, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Анық ақпар, салмақты сараптама. Жексенбі күні эфирде апталық ақпар бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Эфир сүзгіншісі Жандос Хамза. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.